көрермен назарларыңызға таңғы жаттығу айдарын ұсынамыз. Сіздермен бірге мен Кенжина Арай және де жаттықтырушымыз Мақсат Бакинов. Қалыңыз қалай? Жақсы, қайырлы таң, Арай ханым. Қалым жақсы. Қайырлы таң, қазақ елі. Бүгін біз, Арай ханым, қандай жаттығу түрлерін жасаймыз? Мына бел омыртқадағы бұлшық еттерді қатайтайықшы, өйткені бұл мәселе кез келген көрерменді, біздің кадрдың ар жағындағы, бер жағындағы әріптестеріміздің бәрін мазалайтын сияқты. Дұрыс айтасыз. 90% адамның бел омыртқасы мазалайды десек қате болмайды. Сол себепті бұл аурудың салдары көп отырғаннан, көлікте көп отырады, офис кеңседе көп отырады, соның салдарынан күштің барлығы, бұлшық еттің салмақтың бәрі бел омыртқаға түседі. Сол үшін бел омыртқаны нығайту үшін бүгін жаттығу түрлерін көрсететін боламыз. Арай ханым, егер сіз дайын болсаңыз, бастайық. Жақсы. Ең алғашқы жаттығу? Алғашқы жаттығуымыз біздің тізерлеп тұрамыз. Қолымыз алдымызда болады. Ішке қарай кіргіземіз. Жоғарыға шығырамыз. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 тамаша. Иә, құрметті көрермен, айта кетейікші, бұл жаттығуды үйде жасай аласыздар. Егер сіздердің мынадай бір арнайы кілемшелеріңіз болмаса, кәдімгі үйдегі кілемнің үстіне тұрып жасаңыздар. Немесе қазір балаларды жиі қолданатын термо кілемшелер бар ғой, соларды да пайдалансаңыз болады. Ал енді келесі жаттығуымыз осылай ішпен жатамыз. Жақсы. Барынша ішпен жатамыз, қолымызды алдыға созамыз. На. Иә, екі қолымызды. Тегіземіз бе жерге, көтереміз бе? Жоқ, қолыңызды алдыға созып, осылай мен секілді жатыңыз. Сөйтіп қол денемізді көтеріп, қолымызды осылай жинаймыз. Барынша екі жауырынды қосамыз. Жақсы. Бұлығанша рет жасаймыз. 10 рет жасаймыз. Төменде демді тартамыз, жоғарыда демді шығарамыз. Дайынбыз ба? Дайынбыз. Онда кет. 1 2 3. Жоғарыда. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 тамаша. Арай ханым, қашан 10 болады деп тұрсыз ба? Иә. Тамаша. Кішкене жаттығудың арасында кішкене осылай бойымызды жазып алайық. Сөйтіп үшінші жаттығуға кірісейік. Ал? Кірісейік. Енді қараңыздар. Бұл жаттығу? Бұл жерде жаңағы арқаны тік ұстау үшін тек қана арқа бұлшық етін ғана нығайтпай, іштегі бұлшық етті де мән беріп, сол бұлшық етті де қатайтуға тырысу керекпіз. Енді біз осылай аяғымызды мына жаққа берейік. Отырамыз. Халқымызға жақсы көріну үшін. Иә, енді эстетикалық жағында ескеру керек. Ал? Енді екі қолымызды тізеге қарай созамыз. Созған кезде, көтерілген кезде демді шығарамыз. Төменде демді тартып аламыз. Жоғарыда дем шығарамыз. Күштегенде бастаймыз. Дайынбыз ба? Иә. 1 2 3 жоғарыда дем шығарамыз. 1 2 А, көтерілмейміз, тек қана ұмтыламыз ба? Иә, иә. Жауырын сәл ажыраса болды. А, жақсы. Ал кеттік. 3 4 5 6 7 8 9 10 тамаша. Осымен үш жаттығуымыз аяқталды. Мақсат мырза, сіз маған айтқан едіңіз, иә, мынау омыртқаға байланысты қандай да бір адамдар ауырсынуды сезінетін болса, оған ешқандай дәрі, ота көмектеспейді. Ең бірінші кезекте жаттығу жасау керек дедіңіз, иә. Соны көрерменге айта өтіңізші, ескерсін, біле жүрсін, бірден отаға жүгінбесін, дәрі дәрмекке жүгінбесін. Үй жағдайында да осындай жаттығуларды жасаса болады деп. Дұрыс айтасыз. Көп адамдардың қатесі жаңағы мазалап атқан аурудан арылу үшін ауруды басатын дәрі дәрмектерді қолданып жатады. Оның барлығы уақытша. Сіз егер де ол дәріні қолданатын болсаңыз, сіздің ауруыңыздың асқынып кеткенін байқамай қаласыз. Өйткені дәрінің күшімен сіз жүре бересіз. Сол себепті көбінесе отаға жүгініп жатады. Енді ота жағын айтатын болсақ,
Егер де сіз әдет жаңа бұл шығатымыз әлсіз, оның үстіне сіз ота жасайтын болсаңыз, сізге 1-2 айда ауыр зат көтеруге болмайтын болады. Сіз мүгедекке айналып қаласыз. Ешқандай жаңағы дәрі-дәрмек те көмектеспейді. Тек қана бұл жерде физикалық түрде бел омыртқаға қысым, нагрузка түсіріп отыру керек, жаттығу жасап, бел омыртқаны нығайту керек. Біз көрсеткен жаттығуларды үй жағдайында да жасай аласыз. Біз сізге далаға шығып, күннің суығында алыс спорт залдарға барыңыз демейміз. Сондықтан да саулыққа бізбен бірге жол іздеңіздер.